Біреуге сатқындық жасарда, күндердің күні келіп, өзіңіз де дәл сондай қиянат көретініңізге дайын болыңыз. Өзгені сынағанның өзі де сыналады. Өзгелердің өзіңіз жайлы айтқан сөздеріне, сынақтарына мән бермеңіз. Өйткені сіз судың үстінде жүруді білсеңіз де, сізді сынап мінейтіндер, бойыңыздан мін табатындар жетіп артылады. Ешқашан бар күшімен тырысып, сол жолда қателік жіберген адамды көрсеңіз, оны сөге көрмеңіз, жауапқа да тартпаңыз. Егер де сіз адамдарға ұнасаңыз, демек сіз расымен де жақсы адамсыз. Ал егер адамдар сізді жек көрсе, демек сіз бәрінен де мықтысыз. Дүниеде көпшілік адамның қорқатын үш нәрсесі бар. Біреуге сенім арту, шындықты айту және өзімен өзі болу. Өзіңнен кейін өшпес із қалдыру үшін міндетті түрде лас жолмен жүрудің қажеті жоқ. Қалтаңыздың бос болуы өзіңіз қалаған адам болуға кедергі келтірмейді. Кедергі келтіретін нәрсе ол жүрегіңіз бен миыңыздың бос болуы. Егер әйеліңіз қиналғанда жанында болып, оған қамқорлық таныта алмасаңыз, онда оның қиын күндері артта қалып, бәрі жақсарғанда оның жанына баруға ақыңыз жоқ. Өткенге қайта оралмаңыз, сағынсаңыз да шыдаңыз. Бәрібір ол жаққа оралып, ештеңені өзгерте алмайсыз. Жай ғана қиындық үстіне қайғы қосып аласыз. Өзін шынайы бақытты сезініп, өзін тапқан адам өзгенің пікіріне деген тәуелділіктен арылады. Адамдардан көңілім қалып, қапаланбайын десеңіз, иллюзиядан арылыңыз. Олардың әрқайсысын өз болмысымен қабылдап үйреніңіз. Бәрібір дүниеде кемшіліксіз жан болмайды. Әрине өмірде жақсы адамдар көп, бірақ олардың да кейде пенделік пен қателік жасайтынын есіңізден шығармаңыз. Егер де біреуді мақтағыңыз келсе, мұны дереу іске асырыңыз. Мақтаңыз, қолпаштаңыз. Ал егер сіркеңіз су көтермей біреумен ұрсысқыңыз келіп тұрса, асықпаңыз. Бұл істі ертеңге қалдырыңыз. Мүмкін ойланарсыз және бұл ісіңіздің қателік екенін түсініп жетерсіз. Бойыңыздағы жаман ойларды, жаман әдеттердің бәрін өзіңізден босатыңыз. Сонда жақсылық өзі-ақ сізге үйір болады. Қатты қиналып, жылағанның үстіне жұдырық жесеңіз, ештеңеге әліңіз қалмаса, дәл осы жерде берілмеңіз. Себебі бұл жарқын болашағыңызға баратын жолдың соңғы қиындығы болуы мүмкін. Адамның бақытын ұрлайтын үш қақпан: өткенге өкіну, болашаққа алаңдау және бүгініңе шүкіршілік етпеу. Адамның жолын байлап, алға талпындырмайтын екі тежегіш бар. Ол қорқыныш және көрсеғызарлық. Адамның ең биік қасиеті ол таза ары. Өзіңнің ең үлкен дұшпаныңды білгің келсе, айнаға қара. Бет жүзіңіздің ажары мен сұлулығы киген киіміңізден де маңызды. Адамдар не ойлайды деген ой сіз үшін соңғы орында болсын. Себебі адамдарға бәрібір, ал өмір сіздікі. Шын мәнінде ең бақытты адам дегеніміз
сынақтардан аманы, ал егер сынақ келсе, сабыр ете білгені. Көпшілік адамдар біреуге ақыл айтқанда өзіне қолайлы пікірді тықпалайды. Сондықтан ақылды да өз адамынан сұраңыз. Сізге ақыл айтатын адам өмір көрген және ең бастысы сізге жанашыр жан болуы керек. Егер сіздің кеткеніңізді ешкім байқамаса, демек ол жерден кетіп дұрыс істепсіз. Егер де сіздің достарыңыз аз болса, демек өмірден үлкен өмірлік сабақ алған жан екенсіз. Көп сөйлемейтін адам даналыққа жеткен адам. Адамның сыртқы келбеті неғұрлым мінсіз көрінсе, оның ішкі дүниесі соғұрлым түтеп жатуы мүмкін. Егер де бір жеріңіз ауырса, ол жайлы ешкімге жақ ашпаңыз, үнсіздік сақтаңыз. Әйтпесе, дәл сол жеріңіз сізді қатты қинап, ауруыңыз асқынып кетуі мүмкін. Дұшпаныңнан жасырғаныңды досыңа да айтпа, өйткені өмірде мәңгілік ештеңе жоқ. Егер өміріңізде жаңбыр тамшылары көбейсе, жаңбырдың өзіне емес, сол тамшылар арқылы бүршік атқан гүлдерге мән беріңіз. Адамның ең әлсіз тұсы берілу, ал ең үлкен күші күресу. Өзін сыйлай алатын адам ғана өзгені құрметтей алады. Әлемді өзгертудің ең тамаша үлгісі бәрін өзіңнен бастау. Сіздің армандарыңызға күмәнмен қарап, оларды ешқашан орындалмайды деген адамның миында шектеу көп болуы мүмкін. Сондықтан оны тыңдамай, жай ғана әрекет ете беріңіз. Бүгін істей алатын ісіңізді ертеңге қалдырмаңыз. Ешқашан адамдарға өз қиындықтарыңызды айтпаңыз. Себебі олардың 20% сізді уайымдаса, қалған 80% сіздің қиындықтарыңызға қуана қарайды. Арсыздық атақ пен даңққа жетудің ең қысқа жолы. Құрметті көрермен, біздің мақсат ана тілімізді дамытып, қазақша сапалы контент ұсыну. Арнаға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыз. Көріскенше күн жақсы.